Арам пиғылды қандығол бұл отбасын ернен үйді тіреуінен айырды. 43 жастағы Серік Әбілдаев қапыда қаза табады деп ешкім ойламаған. Зейнетке шығуына 2-ақ жыл қалғанда өмірі үзілді өр Бахадырдың. Алматыда 18 шілде күні Руслан Күлекбаев ұйымдастырған қанды қырғын кезінде аға сержант Серік Еркенұлы әдеттегідей жұмыста еді. Жол-патрульдік полициясында қызмет еткен сақшы сол күні автомат асынған күдіктіні көргенде дереу ізіне түскен. Бірақ Құрманғазы Шәріпов көшелерінің қиылысына жеткенде қарулы Күлекбаев полицей мінген көлікті аяусыз атқылайды. Салдарынан екі жерінен ауыр жараланған сақшы ауруханаға жедел жеткізілген. 2 аптадай жансақтау бөлімінде жатты, бірақ сол күйі оңалып кете алмады. Серік өте үлгілі, жұмысына сондай өз-өзіне мақта сенімді, жұмысына берік жігіт еді. Жастарға көп нәрсе үйретіп, екеуміз 5-6 жылдай түнде жұмыс істедік. Көп қылмыстар ашып, жақсы белсенді араласып жүрген жігіт. Әбілдаевтың артында 3 қызы қалды. Ол ішкі істер органдарында 23 жылда еңбек етіпті. Осы аралықта бірнеше марапатқа ие болып үлгерген. Тура бір аптадан соң марқұм полицейдің туған күні еді. Ол туған жері Күрт ауылында жерленді. Ауруханада еш жимастан жер жастанған екінші полицей Мейрамбек Рахматуллаев, 24 жастағы лейтенант, учаскелік полицей болып қызмет атқарған. Қанды қырғын болған күні Алмалы ауданы ішкі істер басқармасында жұмыс бабымен жүріпті. Жас жігіт жуырда ғана үйленген екен. Өкініштісі соңынан ұрпақ қалдырып үлгермеді. Учаскелік инспектор Рахматуллаев ертең өзінің туған жері Оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Қарабастау ауылында күндізік сағат 12-де жерленетін болады. Күдіктінің жолына бөгет болуға тырысқан тағы 2 полицей қазір қала ауруханаларында жатыр. Тәртіп сақшылары орталық емдеу мекемесінде ем қабылдап жатқан сақшының жағдайы ауыр екенін айтады. Ол әлі күнге реанимацияда, ал екінші полицейдің беті бері қараған. Қазір қалалық жедел шұғыл көмек көрсету ауруханасында ауыр жараланған тағы бір полицей ем қабылдап жатыр. Дәрігерлер оған жасалған бірнеше отадан кейін жағдайы тәуірледі дейді. Тіпті әлгі сақшы жан сақтау бөлімінен палатаға ауыстырылған. Осы аптаның соңында оны ауруханадан шығару жоспарланып отыр. Қарулы қақтығыс кезінде жапа шеккен 3 полицей осыған дейін ауруханадан шығарылған еді. Әріптестері олардың жағдайы жақсарып келе жатқанын айтты. Тіпті жуық арада қызметтестерімен қайта сап құрауы мүмкін. Бұрын үйлерінен шығарылған полиция қызметкерлері 1-2 аптадан кейін мүмкіндік болса және дәрігерлер рұқсат еткен жағдайда сапқа тұрып өз міндеттерін жүзеге асыруға дайын болады. Марқұмдардың туыстарына қала билігі қаржылай көмек көрсетпек. Олар қара жамылған әр отбасыға 10 миллион теңгеден беретін болып шешіпті. Осыған дейінде жаралы жатқан қос полицейге үкіметтен қосымша 5 миллион теңгеден көмек көрсетілген еді. Айта кетейік, еліміз тәуелсіздік алған 25 жылда бір ғана Алматыда 27 полицей қызмет бабында шейіт болған. Дастан Сейілханұлы, Әсет Құндақбаев, Нұрбол Қызықбаев, Алматы телеарнасы.